Нидерландының Роттердам қаласында шорт-тректен өткен ересектер арасындағы әлем чемпионатында жерлесіміз Денис Никиша күміс медаль жеңіп алды. Әлем чемпионатына бірнеше елдің ең мықты шорт-трекшілері қатысып күш сынасты. Ақмола облысының мұз үстіндегі жүйрігі Денис Никиша 500 метрлік қашықтықты 40:38 секундта жүгіріп өтіп, Қытай спортшысынан кейін екінші орынды еншіледі. Бұл Қазақстан үшін алтын мен пара-пар күміс медаль екендігін айтып өтуіміз керек. Құрметті қазақ елі, Астана халықаралық әуежайына енді бірнеше минуттан кейін шорт-тректен әлем чемпионатының күміс медалімен оралып келе жатқан жерлесіміз Денис Никиша келіп түседі. Денис Никишаны жерлестері қошеметпен қарсы алып тұр. Мойында күміс медалі, жүрегінде ел отаны. Яғни әлем чемпионатынан олжалар алған Денис Никишаны спорт сүйер қауым Көкшетаудан арнайы келген жерлестері екінші шапан жауып құшақ-құшақ үлгі орады. Поработали этот сезон очень хорошо. Ересектер арасында күміс медаль алғаныма толыққанды сенбей тұрмын. Әрине чемпион болсам деген асқақ арманым болды. Күміс алу да оңай емес. Басты мақсатым енді 2 жылдан кейін Миланда өтетін қысқа олимпиадаға қатысып, күмісті алтынға айырбастау. Сол үшін ертеңнен бастап жан-жақты дайындыққа кірісеміз. Астана әуежайынан күтіп алған қауымға алғысым шексіз. Денис енді табиғат күші бар, талапы бар, керек кезде жиналып өнерін көрсетеді. Біздің енді алдымызда қысқа олимпиада. Қысқа олимпиадаға 700 күн қалды. Соған дайындалып, сондай медальді олимпиададан аламыз деген сондай мақсатымыз бар. Қазақ еліне шорт-тректен ересектер арасында күміс медаль жеңіп әкелген Денис Никишаның мақсаты енді 2 жылдан кейін Миланда өтетін қысқа олимпиадаға қатысу, сөйтіп алтыннан алқа тағу. Қалымбек Мұхамеджанов, Әлішер Шакубаев, арнайы Көкше ақпарат спорт үшін Астана қаласынан.